ұлы жылының да алғашқы аптасын аяқтап тастадық ұлтымыздың жыл санауында ұлудың орны бөлек халқымыз оны тыныштық пен молшылыққа балаған лайым солай болсын дейміз ендеше жаңа жылдағы жаңашылдықтар мен өзгерістерді бір шолып өтсек қазақстандықтарды қандай өзгерістер күтіп тұр сонымен елімізде ең төменгі жалақы жетпіс мыңнан сексен бес мың теңгеге дейін өседі нәтижесінде айлығы төмен 1 миллион сегіз жүз адамның табысы артады сондай ақ жаңа жылдан бастап айлық есептік көрсеткіш 3692 теңгеге жетпек яғни бұл жәрдемақылар мен айыппұлдардың көлеміне тікелей әсер етпек жаңа жылдан бастап елімізде зейнетақы мөлшері де ұлғаяды жасы бойынша және еңбек еткен жылдарына байланысты зейнетақы төлемдері 9 пайызға және базалық зейнетақы болса 7%-ке өседі қазір елімізде шамамен 2 миллион үш мыңнан зейнеткер бар бірінші қаңтардан бастап мемлекеттік жәрдемақылардың мөлшері де ұлғаяды бала туғанда берілетін жәрдемақы жүз қырық теңге болса төрт және одан да көп бала туғандарға берілетін жәрдемақы екі жүз отыз екі мың бес жүз тоқсан алты теңгеге дейін өседі мүгедектерге арналған жәрдемақыларда біршама көбейеді кеншілер үшін жаңа жылдың жақсы жаңалығы арнайы әлеуметтік төлем төленеді сондай ақ осы дүйсенбіден бастап бизнесті тексеруге мораторий аяқталды бірақ бизнесті тексеруге енді бұрынғыдай адам араласпайды өйткені бұл жүйе автоматтандырылған